сауда сатты қарым қатынаста батыс пен шығыстың тізгінін тең ұстауға кірісті енді біздің кәсіпкерлер шығыс азия нарығында да бақсынамақ. сынамақ нұрсұлтан назарбаев дипломаттармен болған жиында осы мақсатта қажырлы қайрат қылып ел экономикасына жолашар жұмыстар жүргізу қажеттігін айтты себебі сырт қарағанда бұйығы мен бұл елдердің экономикасы буырқанып бусанып тұр бүгінде халқының саны да едәуір сондықтан іргеміздегі алып нарықты пайдаланып барымызды базарлай білуіміз керек шығыс азиядағы қазақстанның сенімді серігінің бірі малайзия 1991 16 жылдың 16 желтоқсанында біздің ел тәуелсіздігін жарияласа арада 20 күн өтпей нақты айтқанда отыз желтоқсанда малайзия қазақстанның дербестігін мойындады биыл